Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар. Бүгінгі тақырып Қазақстандағы ең маңызды тарихи ескерткіштердің бірі Қарағанды облысы Ақтоғай ауданындағы Биғазы Дәндібай мәдениет туралы болады. Қызық болып тұр, күтіңіздер. Неге атауы Биғазы Дәндібай? Себебі Биғазы тауының бір тармағында сақталғандықтан Биғазы деген атау қойылған. Дәндібай да жер атауы. Осы екі атау біріктіріліп сол жердегі ежелгі өркениет қонысын Биғазы Дәндібай мәдениеті деп атап кеткен екен. Бұл тарихи мекенді зерттеп оның ежелгі тарихымыз үшін маңызын айқындаған ғалым, әйгілі академик, тарихшы, этнограф Әлкей Марғұлан болды. Осы ғалым бастаған арнаулы археологтар тобы Биғазы Дәндібай мекенін 1947-49 жылдары, 52 жылдары жан-жақты зерттеді. Осы зерттеулер негізінде Қазақстан тарихы ғана үшін емес, көне дәуірлердегі жалпы адамзат тарихы үшін маңызды ғылыми қорытындылар жасалды. Біздің мәдениетіміздің дамуына көп үлес қосқан Әлкей Марғұлан атамызға алғыс айтып кету керек сияқты. Ол үшін барлықтарымыз комментарияға кіріп, ғалым атамызға алғыс сөздерді пытырлап тұрып жазып сайық. Ерте дәуірдегі Қазақстанның тарихын сыр қозғайтын Биғазы Дәндібай мәдениеті Қарағанды облысындағы аудан орталығы Ақтоғай кентінен 40 шақырым жерде орналасқан. Биғазы Дәндібай мәдениетін өркендеткен тайпалар батысында Ұлытау, шығысында Абралы, Шыңғыс таулары, оңтүстігінде Жетіқоңқырдан, Ертіс бойында Нұра, Сарысу, Кеңгір өзендері бойларымен Қызылтау, Бұғылы, Қызыларай, Қарқаралы, Баянауыл таулары аралығындағы кең жазықтардағы қоныс еткен екен. Биғазы Дәндібай мәдениетінің үйлердің жерлеу орындарының құрылыстары өте ірілігімен, тас қашау, тас қалау өнерінің жетілгендігімен ерекшеленеді. Қабырғаларына екі қатар болып қаланған тастар бір-бірімен иленген балшық арқылы байланыстырылып, ішкі-сыртқы жақтарына тастың тегіс бетін қаратып қалаған екен. Биғазы Дәндібай мәдениетінің адамды жерлеу ғұрпы үлкен патриархалды отбасыларға арналған. Көп адам жерленген зираттардың орнына бір ақ адам жерленген үлкен жерлеу құрылыстары кездеседі. Бұл осы кезеңдегі ру тайпа көсемдерінің беделді бай адамдарының зираты болған екен. Биғазы Дәндібай кешенінің әлемдік маңызға ие болу себептерінің бірі ол Орталық Азияда қола дәуірінде қоныстанған адамдардың өркениет деңгейіне жеткендігінің айғағы. Я, құрметті достар, осымен тақырыпты аяқтаймыз. Әдеттегіндей сіздерден бір ғана нәрсе сұраймын. Қазақ тілді контентті қолдайық, бізге пікір жазайық, лайк басайық және ең бастысы өзіміздің төл тарихымызды ұмытпайық. Тарих ағай.